Ата-ана мен мектеп балаға тәрбие мен білім беруге бірдей атсалысу қажет. Отбасы тұлғаның азаматтық ұстанымын қалыптастырудың факторы атты ғылыми-тәжірибелік конференцияға қатысушылар осындай ұстанымда екендіктерін білдірді. Сұхбат алаңын ұйымдастырушы жанұя орталығы қоғамдық қоры жиынға білім саласының өкілдерін, психологтарды, құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен ата-аналарды шақырған. Балаларға білім мен тәрбие беруде ата-аналар мен қоғамның жауапкершілігі ортақ. Бұл мәселе қай кезде болмасын өзектілігін жоғалтқан емес. Қаламыздағы мектептердің бірінде аталмыш тақырып ауқымды конференцияда жан-жақты талқыланды. Кездесу диалог түрінде ұйымдастырылды. Мұнда тәрбиесі жөніндегі мектеп директорларының орынбасарлары, ата-аналар қауымдастығы, әкелер мен аналар кеңесінің төрағалары, психологтар, үкіметтік емес ұйымдардың мүшелері мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері отбасылық құндылықтарға баса назар аударды. Бұл мәселені қарастырғанда әлеуметтік желілер арқылы сауалнама жүргіздік. Журналистер қауымы бұл ретте үлкен қолдау көрсетті. Тұрғындарға отбасылық құндылықтарды сақтаудың жолдары мен әдістері туралы сұрастырдық. Балаларымыздың білімді, өнегелі және тәрбиелі болып өсулері үшін қандай тетіктерді қарастыруымыз керек. Бүгінде туындап жатқан мәселелер орын алмау үшін жалпы отбасында, қоғам мен мектепте дау туғызатын жайлардың алдын алуымыз керек. Мамандардың айтуынша, көп жағдайда ата-аналар баланың тәрбиесімен мектептегі өміріне оның бастауыш сыныпта оқығанда ғана көңіл бөледі. Бала неғұрлым ержеткен сайын соғұрлым өз бетінше өмір сүре бастайды, дейді қатысушылар. Ата-аналар өз кезегінде баланың қажеттілігін қамтамасыз етіп, оқуға шығарып салумен шектеліп қалады. Бұл үлкен қателік, дейді педагог мамандар. Кейінгі жылдары бір үрдіс болып кетті, жастар, ата-аналардың әсіресе біз баламызды мектепке апарып бердік, мектеп оқыту керек, мектеп тәрбиелеу керек деген. Дұрыс, мектеп оқытады, білім береді, баланы тәрбиелейді. Ол дұрыс ол жағын. Ал енді былай қарап тұрсаңыздар, айталық бір күнде 24 сағат болса, сол 24 сағаттың бір 6-7 сағатында ғана оқушы мектепте. Қалған уақыттың бәрінде ата-аналармен бірге. Сонда негіз басымдық ата-аналарда болу керек деп ойлаймын. 2004 жылы Елордада 13 жастағы мектеп оқушысы сыныптасының кеудесіне қалам сұғып алып өлтіріп алған болатын. Түркістан облысында 7-ші сынып оқушысы дене шынықтыру сабағында футбол қақпасының аударылған салдарынан көз жұмған. Осыдан небәрі бір ай бұрын ғана Тараз қаласындағы мектептердің бірінің дәретханасында педофил 12 жасар қыз балаға зорлық көрсеткен. Мұндай сұмдық жағдайлар Семейде орын алмағанымен балалардың тәрбиесі мен қауіпсіздігіне баса назар аударуға жет, дейді конференцияға қатысушылар. Бұл үдеріс өз кезегінде педагогтар, ата-аналар мен жауапты органдардың тығыз байланысы арқылы жүзеге асырылуы керек. Гүлназ Қаукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.